жаңалықтарымызды жалғастырамыз нұр отан партиясының шымкент қалалық филиал төрағасының бірінші орынбасары қалалық сайлауалды штаб жетекшісі бахадыр нарымбетов кәсіпкер әйелдермен кездесті жиында партияның 5 жылдық жоспары мен бағдарламасының негізгі бағыттарын таныстырған бахадыр мәдәліұлы кәсіпкерлердің мәселесіне назар аударды қаламыздың кәсіпкерлік саласында бірқатар тындырымды тірліктер атқарып жүрген нәзік жандыларда алаңдатқан сауалдар да жоқ емес екен партияның шымкент қалалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары барлық сұрақтарға жауап беріп түйткілді мәселелер партияның назарында болатынын жеткізді біз нақты істер партиясымыз біз бос уәде мен жауапсыздықтан аулақпыз сол себепті біздің бағдарламадағы сандар толықтай нақтылықпен есептеліп кезең кезеңдерге бөлінген бұл жұмыстың толық атқарылып мәселелердің шынымен шешілуіне ықпалдасады Нұртан партиясы жаңа өндіріс орындарының ашылуына және лайықты жалақысы бар тұрақты жұмыс орындарының көбеюіне күш салады Қазір таңда шымкентте жұмыссыздық деңгейі 5% құрайды алдағы 5 жылдықта осы көрсеткішті төртте тоғыз пайызға дейін төмендетуді жоспарлап отырмыз деді бахадыр нарымбетов сонымен қатар кәсіпкерлік саласындағы жоспарлар жайында баяндады қазіргі таңда шымкентте 71 бір мыңнан астам кәсіпкерлік субъектілері бар онда жүз үште бір мың адам жұмыс істейді алдағы 5 жылдықта нұр отан партиясының бастамасымен жүзден астам жастар мен әйелдерге жеңілдетілген несие берілмек қасып орындарда еңбек заңнамасының сақталуын қамтамасыз етіп жұмыс берушілердің әлеуметтік кепілдіктер беруіне қоғамдық бақылауды күшейту әкімшілік кедергілерді болдырмау үшін бір терезе қағидасы бойынша бизнеске арналған үкімет жобасы іске асырылады еңбек жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының аясында 5 жылда 300 шағын кәсіпкерлік субъектісіне қолдау көрсетіледі нәтижесінде жұмыспен қамтылғандардың саны елу тоғызда төрт мың адамға дейін арттыруды жоспарлап отыр қашанда нұр отан партиясының басты құндылығы адам оның жайлы және бақуатты өмір сүру деңгейі денсаулығы маңызды қазіргі күрделі жағдайда бұл айрықша маңызға ие болып отыр партия әрқашан халықтық партия болып қала береді